Сегодня я бы хотела с вами поговорить на тему пользы чтения книг именно для учителей. Я уверена в том, что если я скажу, что чтение это полезно, все со мной тут согласятся. Потому что нам это твердят чуть ли не с пеленок наши родители, учителя и все наше окружение. Также, не знаю, может быть, вы слышали фразу, цитату: «Те, кто читает книги, всегда будут управлять теми, кто смотрит телевизор». Но в нашем случае это те, кто сидит в интернете. Таких цитат очень много, миллионы, тысячи. Возможно, у вас есть какая-нибудь любимая цитата, и у нас у всех есть понимание полезности чтения, но, несмотря на все это, у многих есть проблемы с этим, да? Проблемы с концентрацией, проблемы с фокусом, проблемы с тем, чтобы начать, допустим, какую-нибудь книгу, или же, наоборот, ее закончить. Это можно сказать то, что, конечно, мы можем сказать то, что с развитием цивилизации, с развитием общества, технологий и так далее нас вынуждает постоянно пересматривать наши взгляды на чтение. Это связано с тем, что, допустим, 100 лет назад никто не занимался чтением в таком смысле, который мы сейчас его понимаем. То есть, если привести пример, разговор, это заложено в наших генах. То есть разговаривать научились наши еще древние предки для того, чтобы выжить. А чтение — это относительно недавнее явление, поэтому у нас возникает очень много разных проблем. Ну, так же, как я сказала, сейчас мы живем в диджитал мире, поэтому различные компьютеры, игры, приложения и алгоритмы социальных сетей, они специально созданы для того, чтобы мы намного больше проводили время перед экраном телефона, нежели за книжкой. То есть мы бесконечно можем листать ленту Инстаграма и ТикТока, и мы можем провести так целый день. Если вы заметили, может, не заметили, почти каждый спикер, который был у нас тут в лагере, он так или иначе упомянул важность чтения книг. Напрямую нам говорили то, что вот читайте книги, это очень полезно. Но кроме этого, если этого вам недостаточно для того, чтобы пересмотреть свои взгляды и заняться этим делом серьезно, я хочу немного перечислить, почему это важно именно с точки зрения для нас, как для учителей. Во-первых, учитель, он должен быть мастером своего дела, он должен знать как минимум больше, чем свои ученики. И для этого нам необходимо читать книги, не только художественную литературу, но также и академические книги по нашей профессии. Также если мы не будем, так скажем, повышать свою квалификацию с помощью чтения, то из нас выйдут очень такие поверхностные учителя, которые, наверное, у всех у нас были в школе. Например, вот у меня учителя заходили в класс, они садились за свою парту, открывали учебник, объясняли тему именно по этому учебнику. А потом мы эту тему закрепляли контрольной. Такая тема, предоставлена таким образом, она никак не усваивалась ни в моей голове, ни в голове других учеников. А вот если учитель, он выделил время на подготовку, на планирование этого урока, сделал так, чтобы каждый ученик был задействован в этом уроке, тогда этот урок можно считать успешным, я считаю. По моему мнению, будущее педагогики и в целом всего мира стоит именно за такими педагогами, за такими учителями, которые будут использовать свое воображение, критическое мышление, свой креатив для того, чтобы проводить каждый урок успешным. И тут нужно иметь определенные навыки. Чтобы такие навыки развить, нам на помощь приходит чтение. Чтение, оно очень положительно влияет на развитие воображения, на развитие критического мышления и креатива. А воображение, в свою очередь, оно развивает несколько психологических процессов, таких как планирование, моделирование, творчество и память. Поэтому более лучшего способа развить такие навыки, чем чтение, пока не существует. Следующее, что я хотела сказать, это учитель, он не только человек, который знает свой предмет и просто приходит и его преподает ученикам, он также и психолог, и ментор. Поэтому, чтобы успевать быть такой многогранной личностью, нужно опять же иметь, соответственно, навыки. Такой навык, как
мыслить независимо, то есть размышлять. Для чего? Для того, чтобы уметь правильно работать со своими учениками, как класс в целом, а также как один на один со своим учеником. Зачем это нужно? Навык размышления и навык независимости, да? Для того, чтобы знать подход к каждому ученику, каждому классу, как вот сказала Мульдер Апай, учитель должен уметь, то есть подстраиваться под каждый класс, под каждого ученика и находить к нему подход. Для этого нам нужно развивать такие навыки, как размышление, анализ и так далее. Как чтение влияет на развитие таких навыков? Ну, например, скажем, то, что вы прочитали первую книгу Гарри Поттера, да? Вы ее прочитали, она вам очень понравилась, интересная книга, вы ее отложили, и вы же не забыли о ней, вы будете о ней размышлять. Вы будете размышлять о их персонажах, допустим, о Гарри Поттере, какой у него характер, какое у него было детство и так далее, и так о каждом персонаже. И суть в том, что наш мозг, когда мы читаем, он не понимает, что это просто выдуманная история, наш мозг это все воспринимает как реальный опыт. Поэтому каждый раз, когда вы читаете какую-то ситуацию и размышляете о каком-то персонаже, ваш мозг думает, что этот человек на самом деле существует, и ваш мозг уже ищет подход к этому человеку. Следующее – это навыки ведения разговора и бесед. Для чего это нужно? Ну, естественно, учителю нужно уметь разговаривать со своим учеником, и чтение это очень хорошо развивает. Во-первых, мы все знаем, что чтение развивает навыки, то есть пополняет наш словарный запас. То есть если учитель постоянно употребляет паразитные слова, типа вот так, ученику не будет интересно его слушать. Если вот учитель, он сможет донести вам тему очень красивым и таким легким языком, то ученики вас будут слушать. Также я рассказала о памяти. Память, ну, естественно, она нужна всем, особенно учителям. Например, если взять учителей биологии, да? Биология – это очень такая обширная, большая наука. Вам нужно знать все от, допустим, ботаники до там, анатомии, да? И чтобы уметь запоминать такое огромное количество информации и не забывать это, вам нужно практиковать ваши мыслительные процессы, развивать вашу память. И для этого, ну, опять же, чтение приходит на помощь. С чем у нас больше всего проблем возникает? С концентрацией и фокусом, да? У меня есть небольшие лайфхаки, допустим, у меня эта тема для меня очень близка, потому что с началом карантина, то есть в самом начале я была очень даже рада, потому что я думала, о, я теперь могу прочитать все свои книги дома и так далее. Но у меня очень быстро произошло выгорание, и после этого у меня пропало желание вообще читать, что-то делать, абсолютно не было никакого желания. И что я тогда сделала? Я, как и все, полезла в интернет поискать информацию, как, ну, все-таки улучшить свою концентрацию. Кто-то там говорил, что нужно читать стоя, чтобы вас ничего не отвлекало. Кто-то говорил, что вам нужна там абсолютная тишина или же вам нужно читать вслух. Но это все для меня подходило только временно, но я разработала такую небольшую технику. Хочу с вами ей поделиться, и я хочу, что если вы это попробуете, если это вам понравится или не понравится, то вы можете мне сказать, я буду очень рада. В целом, мне очень нравятся свечки ароматизированные. И когда я их зажигала, я садилась за книжку. То есть у меня был уголок дома, можете обустроить тоже уголочек такой для чтения. И я зажигала эту свечку и читала книги. И каждый раз, когда мне хотелось зажечь свечку, а не почитать, я ее зажигала, но и читала. То есть я заставляла себя. Так я совмещала полезное с приятным, и у меня выработался, вот кто-то еще упомянул, кажется, Агай, да? Выработалось в мозгу вот это вот то, что приятное, вкусная там пахнущая свечка, значит это чтение. То есть чтение у меня уже не ассоциировалось с чем-то сложным. Большинство проблем выходит из-за чего? Допустим, в детстве кого наказывали чтением? Допустим, отбирали телефон, говорят, иди читай. Вот, допустим, вот Агай говорил, что математика, Капай наругала, иначе математика ассоциируется с плохим. А тут чтение у нас тоже. Нас наказали, чтение это плохо. И так вот оно остается, такая вот небольшая травма. Ее нужно немного вылечить. Можете взять какой-нибудь вкусный чай, который вам нравится, и пить его только тогда, когда вы читаете. И так у вас будет совмещаться приятное с полезным, и, возможно, это поможет вам немного хоть улучшить вашу концентрацию. В целом, тема очень обширная, большая, можно говорить просто часами и часами, но я вот поделилась своим самым тайным таким секретом, который мне помог, по крайней мере, и вот надеюсь, что вам тоже поможет. Спасибо всем.
жалпы біз мектепте оқып жүргенде бізге телефон ұстауға рұқсат бермейді. Біз сияқты балалар бар, басқа мектепте оқитын, олар мысалы телефон ұстайды, олар смартфон ұстайды, олар ойын ойнайды да. Майнкрафт деген ойын болады сол кезде. Бәрі соны ойнайтын, ал біз жүретінбіз ойнамай. Бізде Nokia калькулятор болатын. Кішкентай Nokia телефон. Сонда Snake деген ойын бар. Жыланмай. Snake ойнайтынбыз. Сосын бір күні ағайымыздан сұраймыз. Ағай дейміз да, неге бізге смартфон ұстауға рұқсат жоқ дейміз. Ағайымыз қарап тұрады бізге. Өздерін ойланып, өздерін жауап бердіңдер дейді. Біз ойлап қаламыз енді. Мына кісі, үлкен да, жауабын біліп тұр, неге айтпайсыз деп қайтадан сұраймыз. Айтады. Өздерін жауап бердіңдер дейді. Сосын жарайды дейміз біз. Енді мынаны елестетіңіздерші, әркім сіздер универге бардыңыздар, бірінші курс, барлығы бірінші курс. Сізге куратор алдарыңыздан шығады. Телефонды бер дейді, смартфон, біреуде iPhone, біреуде Samsung, Redmi болсын, жинап алады телефонды, жылдың аяғында берем дейді. Біреулер үйінен қатынайды, біреулер жатақханада тұрады. Сосын айтады, сіздер телефонды аласыздар, біреулер үйге кетеді, біреулер жатақханада қалады. Үйде телефон қолдануға болмайды, жатақханада телефон қолдануға болмайды. Телефон қолданбайсыздар, компьютер үй жұмысын орындайын, бір зат видео түсіруге керек қой деген сылтау болмау үшін условия бәрі жасалған. Жағдай бар, компьютер 3 сағат үй жұмысын қарауға рұқсат бар. Енді үйге барасыздар, уақыт көп, үй жұмысын орындадыңыздар, Инстаграмға кіре алмайсыздар, TikTokқа кіре алмайсыздар, өйткені телефон жоқ. Телефон тартып алған, телефон жинап алған. Не істейсіздер? Үйде ата-ана бар, ата-анамен сөйлесесіздер. Бірінші, достар бар, достармен сөйлесесіздер. Екінші, одан кейін скиллдар бар, әр адамның өзінің бір потенциалы бар, бір істен. Біреу футбол ойнайды, біреу волейбол ойнайды, біреу теннис ойнайды, біреу шахмат ойнайды. Әркім осылай ойнайды, біреулер кітап оқиды, біреулер олимпиадаға дайындалады. Сол сияқты үйдегілер осылай істейді. Ал жатақханадағылар бір бөлмеде жататын балалар бірге сөйлеседі. Активити жасайды, кітап оқиды, футбол ойнайды. Яғни бір затты істей береді. Олимпиадчиктер олимпиадаға, жобашылар жобаға дайындалады. Диплом жазатындар диплом жасай береді бірінші курста. Уақыт көп енді, телефон жоқ. Сосын белгілі бір уақыт өтеді. Яғни мынандай формула бар ғой. Аз-аздан, бірақ үздіксіз деген. Аз-аз істейсің, бірақ постоянно да, константly істейсіңдер. Мысалы бір 200 мл стакан, осы стаканға бір тамшы су тиеді, бір күн болады, түк өзгермейді, бір тамшы. Күн сайын бір тамшыдан тиіп отырады. 2 күн, 3 күн, 4 күн, бір ай өтеді, азақ қана да, 2 ай өтеді, кішкене толған, 3 ай өтеді, толған. Примерно бір жылдың ішінде мына стакан толып қалады, күніне бір тамшыдан. Аз-аздан болады, бірақ ол үзбей болғандықтан бір жылдан толып қалады. Стакан асады, стакан толған соң ішіндегісі төгіледі ғой. Ішіндегі құндылықтар, ішіндегі суы сыртқа шығады. Яғни бұл адамда дәл солай, адамның да скиллдары дәл солай. Бір затты күнде істей берген соң, ол адамның істеген ісі қалыптасады, белгілі бір формаға келіп, ол басқа біреуге жарық шаша алатындай бір формада болады. Сосын біз осыны айттық, ағай дедік, жауабы осы дедік. Неге телефон ұстауға болмайды дегенде, жауабы осы дедік. Сол кезде ағайымыз айтты бізге, дұрыс деді. Яғни біз сендердің осылай жетістікке жеткендеріңді қалаймыз, сондықтан сендерге смартфон ұстауға рұқсат бермейміз деді. Және екінші сұрақта айтты, дұрыс сұрақ қойдыңдар деді бізге. Дұрыс сұрақ қойдыңдар, бұны сұрағандардың дұрыс деді. Неге деп сұрадық? Өйткені, мысалы сен мұндай сұрақ қойсаң, мен кіммін, қайдан келдім, қайдан кеттім, не істеймін, не істеп жүрмін, мысалы Алтысариннен не істеп жүрмін, неге мұғалімдік деп сұрасаң, өзіңді танисың деді, өзіңді табасың деді. Бізге солай айтқан болады. Және де біздің тақырып былай, негізі смартфонның оқушыға әсері. Жалпы смартфон деген ол зат қой, бір ғана зат та, оны өзі қолданмай жүрмейді, секірмейді, жатпайды, бір орында тұрады. Ньютон заңы бар, бірінші заңы, егер зат бір орында тұрады, бірақ оған ешқандай әрекет болмаса, ол зат қозғалмайды. Ал тақырып та солай, смартфонның оқушыға әсері. Смартфон қозғалмаса, оқушыға әсер ете алмайды. Бұл жерде Ньютон үшінші заңын еске түседі. Бір затты қозғау үшін қозғаушы күш болу керек та. Яғни сұрақты былай өзгертуге болады. Оқушы смартфонды қалай қолданады? Міне, осы кезде милардан тіңкте бір жауап келді, екі жауап келді. Әркім миына екі жауап келді. Смартфонды оқушы қалай қолданады? Біреуі
жақсы қолданады, кітап оқиды, жақсы информация алады, пайдалы. Екіншісі жаман қолданады, жаман, мысалы, уақытын босқа ағытады, ойын ойнайды, и соответственно зиян да оған. Ал оқушыға смартфон әсер дегенде андай анық емес та, ешкім түсінбеді. Одан кейін әр адам күніне 110 рет, кем дегенде 110 рет телефонын тексереді. Алады, сабақ жазып жатыр, үй жұмысын орындап жатыр, конспект жазып жатыр, телефон қарайды, сағат қарайды, зарядкасын көреді, сообщение жазылма деп біреуді қарайды, жабады. 12 минут өтеді, қайтадан қарайды, 12 минут өтеді, қайтадан қарайды. Ал концентрация болу үшін, фокус болу үшін кемінде 23 минут керек. Бір затқа фокус жасау үшін. Ол дегеніміз 2380 секунд. Яғни телефон жаныңызда болған сайын бір затқа концентрация ұстауда соғұрлым қиын болады. Өзіміздің Стэнфорд университеті бар ғой. Вот сол жерде 390 оқитын, 3 семестр оқитын яғни студенттерден сауалнама алады. Сауалнама нәтижесі бойынша былай екен. Студенттер үйінен шыққанда телефонына қарағанда ақша салынған, бағалы заттар салынған, кошелек бар ғой, портмонесін ұмытып кетеді екен да, телефонға қарағанда. Және кейбіреулері телефонмен ұйықтайды, кейбіреулері түні бойы видео көреді, YouTube қосып қояды, біреулер сериал көреді, түні бойы телефонмен ұйықтап қалады. Және оқушыға негізі бір телефонға тәуелділік әкелетін тағы бір негізгі фактор бар. Ол ең маңызды фактор. Бала өседі, балаға не керек? Балаға поддержка керек, балаға қолдау керек. Ол қолдауды ата-анасынан күтеді. Мектепке барады, мұғалімнен күтеді қолдауды, мұғалім не істейді? Балаға ұрысады, сабақ дұрыс оқымайсың. Бағамен қорқытады, баға қойды, шәре 2 қойды дейік. Бала мұғалімнен қолдау таппай үйіне келеді. Үйіндегі ата-анасы не істейді? Ата-анасы ұрысады. Неге сабағын 5-ке оқымайсың дейді. Яғни ата-ана да балаға жақсы қарамағандықтан бала өз жалғыз қалып қояды. Ал бізде телефон бар, бала телефонға кіреді, бір ойынға кіреді. Бір ойынға кірген соң миссиялар орындалады ғой. Тапсырма беріледі, мынаны істе. Мысалы 10 адам өлтірсең, саған бір скин береміз дейді да, бір ойыннан. И жарайды дейді, бала телефон ойнай бастайды, телефонға кіре бастайды. И сол миссияны өткеннен кейін оған жарайсың дейді. Қарсайшы, енді мына миссияны өт, саған мынандай награда береміз, саған сыйлық береміз. Бала қуанып қалады. Өйткені өмірінде бірінші рет жарайсың деген естіп тұр да. Кім айтты, бірақ бала телефон айтты да. Өзінің ата-анасы емес, өзінің туған туысқандары емес, достары емес, телефон виртуалды әлемнен оған жарайсың деп тұр. Бала не істейді? Соның артынан кетеді. Тәуелді болады, осылай тәуелді болады. Енді осы жерде бір негізгі сұрақ келеді. Осы балалардың, оқушылардың, жастардың телефонға деген, смартфонға деген тәуелділігін қалай жеңуге болады деген сұрақ. Осы сұраққа өздеріңіз ойланып, жауап беріңіздер. Всем здравствуйте. Меня зовут Самослава Халмхас. Я являюсь студентом социальной академии. Сегодня мне хотелось поделиться с вами своей небольшой историей из жизни. Она связана с сферой воспитательной части. В 21 веке многие студенты вступают в разные клубы. Самым наиболее известным клубом является волонтеров. Почему я все это рассказываю? Потому что я стала воспитателем или тарбиеши, волонтер в Астанинском педагогическом колледже на 1 семестр. Чем я занималась, что я делала, скорее всего, возникнут вопросы, и сегодня я вам хотела бы это рассказать. Я, получается, работала со студентами 1-го курса. Это студенты в основном возраста школьников 10-11 классов. Мы с воспитателями-волонтерами планировали план и использовали такие методики, которые будут помогать развиваться в сфере педагогической, и не только педагогической, но и как личности человека. Мы начали со знакомств со студентами и деления на группы. Было около 80 студентов, и из них большее количество было девочек. И
получается, у меня было около 10 девочек, и после того, как познакомились, мы начали планировать, что мы будем с ними делать, как мы будем развиваться. Мы каждодневно вечером собирались в одно определенное время и проводили этюд. Этюд — это время, когда мы все вместе садились и делали уроки. После мы проводили activity, потому что студент, который ходит учиться, ему нужно для разгрузочного дня как-то отдохнуть немножко. Мы проводили разные activity. Activity в виде игры в волейбол, игры в мафию, уно, кинотайм, пели караоке. Также один раз в неделю у нас был, так сказать, классный час по воспитательной части. И получается, это был как мини-семинар. Мы к нему готовились и, получается, рассказывали студентам. Но в тот момент студент не только являлся слушателем, он был и задействующим лицом в данном семинаре. И по итогу семинара мы всегда спрашивали, что вы поняли и что вы из этого взяли. И мы почему задавали такие вопросы, чтобы у них осталось что-то в голове, и они это применяли в практике. Помимо этого, также мы составляли план работы индивидуально с каждым студентом. Для чего? Потому что каждый человек — это личность, и с каждым студентом нужно было работать индивидуально, уделять ему внимание. Может быть, у него есть какие-то проблемы, или он что-то хочет чему-то научиться, но он не знает как. И чтобы его как-то направить на правильный путь, мы работали индивидуально. Также с воспитательными волонтерами мы открыли клубы. Такие клубы, как Reading Club, Speaking Club, Cooking Club. Что мы делали? Мы делали, то есть на Cooking Club мы готовили разные блюда, там, десерты, да. Многие есть девочки, которые не знают, как это делать, и мы вместе учились, потому что это пригодится в жизни. Reading Club мы садились и вместе читали. Для чего это? Для того, чтобы, как говорится, когда ты читаешь, твой мозг начинает работать, начинает просыпаться. Speaking Club мы развивали английский язык и русский язык, потому что в основном большее количество девочек было с казахским обучением. Также мы проводили разные соревнования между группами девочек. И самое запоминающееся соревнование, которое мы проводили, это было месяц чистоты. То есть мы поставили такой дедлайн месяца, и каждый день по очереди с воспитательными волонтерами оценивали по 100-бальной шкале чистоту комнаты, секции. И по итогу мы вывели, группа, которая выиграла, им был приз. Все делалось это для чего? Чтобы студенты поняли, что чистота — это главное, золото века. И получается, рабочее место, даже если студента было чисто, а вокруг у него бардак, то это невозможно сидеть и работать в этой обстановке. И не факт то, что у вас восприниматься будет хорошая информация. И мне задавали такой вопрос. Получается, мне обращались как Апай, и мне говорят: Апай, а вы сами соблюдаете чистоту, да, свою комнату? Я говорю: да. И я ответила на вопрос, типа, прежде чем кого-то научить, начни с самого себя. То есть мы начинали с себя, и потом мы уже шли к ним и показывали: вот, ты неправильно книжки поставил, ты там-то пыль не протерла. И то есть вот это все мы вели вот так вот потихоньку. И студенты поначалу думали, типа, вот, зачем, да? И проходит месяц, они уже сами ежедневно это делают, то есть они вели это свою ежедневную рутину. Ну и в заключение я хотела бы сказать, что данная практика оказалась для меня познавательной, занимательной. Я много чего получила для себя. Я развивалась вместе с ними. То есть я не только учила что-то, то есть их учила, да, мы развивались вместе с ними, и это оказалось огромным успехом для нас, в нашем развитии. Мен кейде ойлаймын, мысалы мен
мен қандай арманым бар деп. Мысалы сіздер қандай армандарың бар? Сол біраздан ойланғаннан кейін нақты арманым жоқ екен көз жетеді да. Мысалы соны ойлаймын, ата-аналарымда қандай арман болды деп. Олардан сұрайын, жалпы айтқан кезде пәтер алу, біздің денсаулығымыз мықты болсын деп білім алу болды. Сол қарапайым біздің дәстүрлі құндылықтарымыз да. Неге деген сұрақ туындайды? Неге олардың қарапайым болса да армандар бар, а біз соған нақты жауап бере алмаймыз? Осын кішкене зерттедім. Бір теория бар да, оны ақш-та ойлап тапты, сосын Ресейде ары қарай дамытты. Ол ұрпақтар теориясы. Немесе басқаша айтқанда X, Y, Z ұрпақтары. Естіген шығарсыңдар. Сол менің тақырыбым X, Y, Z ұрпақтарының ерекшеліктері. Сол үшеуден басқа тағы бір ұрпақ бар. Оны бэби бумер дейді. Ол біздің аталарымыз, әжелеріміз. Олар біздің ата-аналарымыз сияқты қарапайым армандар бар, тұрақтылықты жақсы көреді олар. Неге деген сұрақ туындайды? Өйткені олар соғыс кезінде туып өскен. Соғыстан кейін жалығып, тыныш өмір сүргісі келеді. Солардың тағы бір ерекше оқиғаларға айтқым келіп тұр. Мысалы, кішкентай кезінде 3-4 сынып оқыған кезде жазғы демалыс әженің үйіне барып демалатында. Сол әженің үйіне келгенде тамақ дайын, первый, второй жей аласың, тойып тұрсын, тұрайын десең, ей тоқта дейді да. Печенье алып шығады, кәмпит алып шығады, шаймен бірге ішіп ал дейді. Уже печеньені жеп, кәмпитшім шай ішіп алғаннан кейін тұрайын десең, ей тоқта дейді да. Холодильникті ашады, мороженое алады да, мә ал да, бара ғой, дала барайын дейді да. Неге деген сұрақ туындайды? Өйткені олар соғыс кезінде өскендіктен кәмпит, печенье деген бәрі дефицит болды да. Сондықтан біз үлкен қиындықтан біздің балаларымыз немегеріміз өтпесін деген. Сондықтан бізді солай тамақтандырады да. Келесі X ұрпағы кетеді. Ол біздің әке шешеміз ғой. Олар жаңа айтқандай тұрақтылықты жақсы көреді. Олар өмірден бір үлкен бір нәрсе күтпейді. Оларға ең басты тыныш, тұрақты өмір сүрген маңызды. Олардың бір ерекшелігі бар. Мысалы жұмыста басшы не дейді, соны орындайды. Мысалы бір отчетты 6:30-ға дейін алып келгенсе, қарсы шықпай, тапсырманы тез орындап тастайды. Олар жұмысты жұмыс үшін істейді да. Ал Y пен Z ұрпақты алатын болсақ, олар жұмысты өз мақсаттарына жету үшін жасайды. Сосын тағы бір айтып келгенім, бір жаңағы X ұрпақтың адамдарын бір коллективке жинасақ, сосын бір өзгеріс енгізгіміз келсе, сол процесс өте баяу өтеді. Өйткені олардың жаңағы кішкентай кезінен қалыптасқан ойларын өзгерту өте қиын. Келесі ұрпақ, Y ұрпағы, ол біздің ағаларымыз, әпкелеріміз. Олар X ұрпақтың адамдары сақты, аса қатты қиын дәуірде өмір сүрген жоқ, дефицит деген жоқ. Ақшаны адамдар көп таба бастады. Сондықтан олар ақшаны қалай тез құрсам деген оймен жүреді. Олар бәрін тез жасағысы келеді, бәрін бар зат қазір дәл қазір бар зат табысы келеді. Олар ақпаратты да тез қабылдай бастайды. Келесі Z ұрпағы, ол біз және біздің інілеріміз, қарындастарымыз, бауырларымыз. Оларды кейде телефонмен туылған деп сипаттайды да. Мысалы мен өзім 6 жасар қарындасым бар. Маманың телефонысын алады да, YouTube-ты басады, YouTube-та ұнаған видеосын қарай береді да. Жаңа басақ сұраққа қайт келсем, бір нәрсе айтқым келіп тұр. Біз X ұрпақ сияқты армандамаймыз. Біз бәрі күшімізді мақсаттарға жету үшін жұмсаймыз да. Тағы бір Z ұрпағының ерекшелігі жұмыста бүйтіп ойлайды да, мен басшыдан кішкене ақылдырақпын ғой, одан не үшін тыңдаймын деген сияқты. Сондықтан олармен жұмыс істеу өте қиын. Бірақ қазір ойлап жатқан шығарсыңдар, неге айтып жатсың деп осыны. Өйткені осы бәрі ақпарат интернетте бар, өзден оқығанда шығарсыздар. Бірақ та біз болашақ ұстазбыз. Біз жұмысқа тұрған кезде біз сияқты жас адамдармен жұмыс істейміз. 50-60 жас адамдармен жұмыс істейміз. Келесі ұрпақты тәрбиелейміз. Сондықтан да біз бәрімен жақсы қарым-қатынаста, жақсы бәрімен байланыста болуымыз керек та. Сосын айтады ғой, оны бір бөлек, қолдану бір бөлек деген сияқты. Сондықтан да осы бар ақпаратты қалай қолданамын деген сұраққа
жауап берді, сіздерге қалады. Рахмет сізге. Қайырлы кеш. Мен Астана халықаралық университетінің 2-ші курс студентімін. Жалпы маған спикер боласыз деп тақырып берген кезде, тем более тақырып кішкене қиын, мұғалімдікке қатысты болды. Менде ішкі барьер болды. Мен қалай айтамын, мұғалім болмасам, қарапайым мектепте мен практика алған жоқпын негізінде. Ішкі барьер, сенімсіздік, қорқыныш, тем более карантинде изоляцияда жатқаннан кейін халықтың алдында қалай сөйлеймін деген сияқты болды. Бірақ маған осында жауапкершілік артылып отқаннан кейін үмітті алып шығу керек, сенімді ақтау керек деген сияқты. Маған жалпы оқушыны жіпсіз байлау деген тақырып берді. Орыс тілді адамдарға түсіндіріп кетейін. Оқушыны жіпсіз байлау дегеніміз, ол оқушы саған бауыр басу керек, үйренісу керек. Сенің сабағыңа ол қайта-қайта келетіндей қызықтыра білу керек, қайта-қайта келгісі келіп тұру керек. Ал енді осы нәрсені істеу үшін сіз не істеу керексіз? Бәрімізге түсінікті, оқушы мұғалім қандай болу керек дегенде біз барлығымыз анықтамай айта аламыз. Алайда оқушыға сіздің қарым-қатынасыңыз қандай болу керек дегенде, мен мұғалім болып көрмесем де оқушы болдым, иә. Сол кезде менің алдыма әртүрлі методикасымен әртүрлі мұғалімдер берді, әлі де беру үстінде. Және де біз сынып болған кезде бір мұғалімді ерекше құрметтейміз, бір мұғалімге мүлде құрметсіздік танытамыз, оған қарамаймызды. Ол біздің кінәміз емес, значит, ол мұғалімнің кінәсі деген сияқты. И олардың методикаларын анализ жасадық, солардай қорыта білдім. Өзіме 2 главный качестволарды алып таптым. Это как инь-янь. Біріншісі ол базовый, да, барлығымыз білетін мұғалімдің оқушыларға деген махаббаты, сүйіспеншілігі, жақсы көруі. Ол болмаса, осы база, фундамент болмаса, үйдің соғылмайтын секілді, егер де сіздер оқушыны жақсы көрмесеңіздер, ешқашанда жақсы мұғалім болады деп мен айта алмаймын. Оқушыны жақсы көруден кейін ары қарай шыға береді ол өзі мейірімділік, адалдық, қамқорлық деген сияқты тағысындағы қасиеттер шыға береді. Макаренконы оқыған кезде ол не деді? Мен оқушының өткенін оқымаймын. Және де ол жақта колонистер болды ғой. Прошлылары олардың идеальны болмады. Мен оқымаймын. Менің алдыма келген оқушы барлығы бірдей тең дәрежеде болады деп. Мұғалім де сондай болу керек. Біреудің әдемі көзі, біреудің әдемі шаштары, біреудің әдемі тағыстағы басқалар үшін сіз жақсы көрсеңіз, оқушы оны бірден сезеді да. Сізге деген ол әділетсіздік болғаннан кейін ол сіздің сабағыңызға келгісі келмейді, құрметтемейтін болады. Екіншісі, бір мысал келтірсем, шарды сіз қатты ұстасаңыз не болады? Жарылады, жіберсеңіз ұшып кетеді. Оқушыға сіздің қарағатыныңыз тым қатал болса, енді жақсы көрдіңіз, бірақ әртүрлі жақсы көреді. Біреулер кішкентай болған шымшып жақсы көреді, ұрып жақсы көреді. Сол сияқты жақсы көрудің әртүрлі түрі бар. Егер сіз оқушыға тым қатал осы бір нәрсе білсе екен, адам болса екен деп жақсы ниетпен қатал болсаңыз да, оны істейді, алдыңызға келген біліп, үйренем деген оқушыны сіз тұйықтандырып жібересіз. Ол білгенін айтуға қысылады да, білмегенін сұрауға қорқады. Өз басынан өткен сондай мұғалімдерден. Екіншісі, сіз шарды жіберсеңіз дегенім, оларға сіз жұмсақ болсаңыз, момын болсаңыз, отыра берсін десеңіз, онда ол басқа шығып, еркелеп, сізді құрметтемейтін болады. Олар оны басқаша түсінеді, өйткені кішкентай балалар ажырата алмайды. Екіншісі, тағы екінші мысал келтірейін. Гүлге біз күнде су құйғанда не болады? Өліп қалады ол, иә? Күнде вниманияны аса көп бөлсе өледі. Ал есімізге түскен кезде ғана внимание суды құйсақ, ол да өледі. Балаға да бір балаға шамадан тыс вниманияны көп бөлсеңіз, ол басқалардан өзін жоғары ұстап, басқаларды шеттетіп, сондай өзіне бір самооценкасы жоғары болып кетеді. Ал бір балаға есіңізге түскен кезде ғана кім айта қойшы десем, онда ол қоғамнан шеттетілген адам сияқты қалып қалады да. Отбросы сияқты сезінеді өзін. Бірінші мен үшін ең сол болса, янь ол адам әрқашанда особенно мұғалім, open mind болу керек. Ол дегеніміз не? Жаңа идеяларға, заман талабына сай өзгере білу керек. 21 ғасырдың студенттері, жастар бола тұра, араларымызда әлі күнге дейін жаңадан шығып жатқан платформаларға барьер бар. TikTokқа болсын, көбінесе TikTokқа. Араларыңызда рамбутан деген жемісті жеп көргендеріңіз бар ма? Скорее всего жоқ, өйткені Қазақстанда өспейді, сатылмайды. И сіздер, соответственно, білмейсіздер, оның дәмі қандай, ол адамға пайдалы ма, пайдасыз ба, иә? Сол сияқты сіздер де егер де TikToktың кухнясына кіріп, пайдасын
біле алмасаңыздар, оны жамандаудың, оған негатив пікір айтып, ішкі барьердің басқа адамға берудің керегі жоқ та. Мен өзімде болдым, бірақ мен карантин уақытысында TikTokқа кіріп көрдім, және де адам өзі сондай пышақпен нан кесесіз ба, қол кесесіз ба. TikTokқа кірген кезде мен басында енді бәрінде болады, керек емес, видеолар шығады, бірақ сіз неге қызығасыз, потом сол алдарыңызға шыға беретін болады. Психология, саморазвитие, ағылшын, тарих қазір көп, математиканы түсіндіретін ағалар көп. Сол сияқты заман сізден соны талап етіп отыр ма? Соны істеңіз. Сіз және де мектепке келгенде маркетолог болыңыз, аудиторияңызды зерттейсіз. Өйткені сіздің универден үйренген или өзіңіз дұрыс деп есептейтін бір методикаңыз барлық сыныпқа сәйкес келмейді. 5-ші сынып болса ойынмен, 11-ші сынып болса бастағысындағы. Егер аудиторияңыз TikTokқа қызығатын болса, анимеге, қыздар дорамаға қызығатын болса, сол арқылы түсіндіріңіз. Менде достықта тарих сабағына мүлде қызығушылық болған. Мен тарих мен үшін скучный сабақ болатын. Соқса береді, оны істей береді деп. Алайда мен мұғалім таңдауға көмектескенде осы тарихтан беретін ағай, дүниежүзі тарихынан, Қазақстан тарихынан берді. Ол былай істейтін. Келетін аудиторияны зерттеген кісі екен көрдім. Мен қазір ойланып отыр методикасын. Балалар болса көтеріліс көп қой, білмейтін да қандай көтеріліс қай жыл болғанын. Сол кезде сұрайтын, жауап бермесе айтатын, ол жылы Месси туылды дейді. Балалар резко жауап береді. Ал қыздар болса, бізде бір қыз болатын, великолепный векті 5 рет көрген. Оған сұрақ қоятын кезде ол біледі, ол ағай бір рет айтқан, ағай жаттап алғанда соны. Сол великолепный векке қатысты сұрақ қоятын. Маған басынан түріктің актерлері қай жылда туылды деген сияқты сұрақтар қойды, ол бәрімізді білетін да. Енді достықта біз ғана оқыған жоқпыз ба, адам көп. Сол кезде бір нәрсемен қызықтыра оқыса, сіз қызығып тұрасыз. Біз негізі ағылшынға көп внимание бөлу керек болды, бірақ біз ағылшын оқымыз келген жоқ. Өйткені апайдың бізге деген несі талаптары тым қатал болды жаңағыдай. Біз білгенімізді жаңағы айтуға ұялып сөйттік. Сол себепті де осы нәрсе өте маңызды да. Одан кейін ең осының барлығы маңызды, бірақтан сіз жіпсіз байлау болғаннан кейін, тақырып жіпсіз байлау болғаннан кейін, жіпсіз байлау ол не? Сіздің сабағыңызға тағы келе бергісі келу ғой. Ол біз не істей аламыз? Netflix-тен ол сериалдар көрген кезде, карантинде бәріміз көрдік. Бір серия біткеннен кейін екінші серияға отсылка беріп қойды да, қызықтырып қойды. Осын бір-ақ рет көріп, потом көрмей кеттім деген сөз жоқ та. Көргің келіп тұрады, сериядан серия көресің, потом қалай бүкіл сезон бітірден білмей қаласың. Сіздердің сабақтарыңыз да сондай болу керек та. Бір сабақ бітті ма, екінші сабаққа қызықтырып қою керексіздер. Ол тыңдағысы келіп тұру керек та. Open mind адам болып, оларда келеді, оқушылар бүгін апай не айтады екен осы, маған не үйретеді екен деп сондай қызықтыра білу керексіздер. Солармен жарысу керек та бізге. Оларға емес, бізге қызықу керек. Ол үшін адамның өз қаруымен ойнау керек та. Сол мен айтатын барлық сөзім, қорытындым. Біреу келсе, біреу келіспес. Алайда, егер де сіз оқушыға деген махаббатыңыз болмаса, бұның барлығын істей алмайсыздар. Және де бірақ махаббат жетпейді, еңбек керек. Барлықтарыңызға қайырлы кеш. Бүгінгі кеште сіздер көргеніме өте қуаныштымын. Әуел танысылайық, менің есімім Балдәулет. Мен Астана қаласы Глеб Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің 3-ші курс студентімін. Маған берілген тақырып академиялық адалдық ұстаздықтың ең басты қасиеті. Жалпы бізде ойымызға ұстаз деген сөз естіген кезде көптеген сөздер келеді. Яғни, ол біздің досымыз, ол біздің анамыз деген дейді. Ол бізге тәрбие білім беруші деген сияқты. Осының барлығымен жинақтап, өз нұсқамда бір анықтама бердім. Яғни ол ұстаз деген ол белгілі бір таңда бізге ізгілікке баулушы, жақсы тәрбие беруші және білім нәрме сусындатушы да. Жалпы енді әрбір адамның бойында белгілі бір қасиеттер болады. Бізде осы анықтамаға байланысты қарайтын болсақ, ұстаздың бойында болатын қасиеттер өте көп, өте кең да. Бірақ осының ішінде ең маңыздысы бізде академиялық адалдық. Яғни академиялық адалдық дегеніміз не? Және ол болмаса, ұстаз қандай қиындықтар тудырады? Осы сұраққа жауап беретін болады. Яғни, біріншіден, біз академиялық адалдық дегеніміз, ол
академиялық адалдық дегеніміз белгілі бір таңда әрбір мамандықтың өзінің мамандығына деген адалдығы, өзінің мамандығына деген сүйіспеншілігі да. Яғни ол қалай? Бізде қазіргі таңда өзіміздің мамандыққа байланысты айтсақ, бізде мұғалімдер бар. Ол мұғалімдердің белгілі бір таңда тест болады, болмаса басқа да рубежка сессия кезінде өзінің мамандығы болмаса, өзі сабақ бермесе, өзі соларға көмек береді. Мысалы үшін ақшасына көмек береді. Мен давайте сен ақша бер, мен саған көмек беремін дейді. Вот осындай нелер, ол академиялық жалғандықтар. Осы дүниелердің барлығы жаңа академиялық адалдық деген қасиетті жойып тастайтын дүниелер да. Яғни осы дүниелерді істемеу керек. Осы істемеген кезде ұстаз ең шебер ұстаз болады да. Осы іс-әрекеттер, яғни жаңа айта кеттім, академиялық жалғандық деп. Академиялық жалғандық осы елімізде көптеген болып жатқан проблемалар тудырып жатыр да. Ол проблемалар қандай? Ол проблемалар қазіргі таңда белгілі бір мұғалімдердің болмаса қарапайым жұмыс төмен өкілдеріндегі жұмыстарда істеп жүрген адамдардың да ойларында дұрыс ой қалыптаспауы. Яғни олар қандай ой қалыптасуда? Бізге бұрында оқы деп айтпады, болмаса оқу көмек бермеді деген сияқты осындай дүниелер айтады. Ол дүниенің барлығына көбінесе мұғалімді кінәлайтын болады. Олар бізге керісінше ақшаны сатып алу жолын үйретті, болмаса дипломды сатып алу жолын, болмаса біздің өзімізді қарапайым мектеп кезде олимпиаданы жеңіп алу үшін де ақша беру арқылы жеңуді үйретті деп айтады да. Осының барлығы жаңағы академиялық адалдықтың болмағандығы, яғни ұстаздың бойында осы дүние болмағандығы. Ұстаздың бойында осы дүние болса, онда ұстаздың шәкірттері де өте керемет болады да. Қазір қоғамда болып жатқан мысалы үшін коррупция сияқты, болмаса қоғамда болып жатқан жаңағы дипломдарды сату сияқты дүниелер болмайды. Керісінше біздің қоғамда алға қарай даму болады да. Тағы осы проблеманы шешу үшін біз оны шешу жолдарымен емес, болатын себептермен күресуіміз керек да. Яғни ол болатын себептер қандай? Болатын себептер дұрыс тәлім-тәрбие бермеуде. Егер де дұрыс тәлім-тәрбие бермейтін болса, ол ұстаз болмайды. Яғни жаңа баста анықтап айтып кеткендей, ізгілікке және жақсы тәрбиелікке баулмайтын болса, ұстаз емес дегенді айтқым келеді. Сөз соңында өзім қорытындылай келсек, негізі ұлағатты жақсы ұстаз жақсы, ұстанымы жақсы дейді. Яғни әрқайсымыз жақсы ұстаз бола білсек, онда біздің де ұрпағымыз жақсы болады. Және бізден шыққан жақсы ұрпақ елдің көркеюіне әсер етеді. Яғни елдің көркейетін болса, онда мәңгілік ел болады. Жалпы қорытындыға айтқанда, ұлағатты ұстаз мәңгілік елдің кепілі. Назар салып Өзіме жақын тақырыптардың бірі ол ұстаздың академиялық карьерасы. Жалпы академиялық карьера деген тақырып берілгенде Ерболға айттым, ой, білмеймін мен тақырыпты, не вообще ол? Мен дым хабарым жоқ қой тақырыптан. Басқа тақырып беріңізші дедім, жоқ, осы тақырыпты аласыз деді. Ну, жарайды, окей. Одан кейін интернетке кірдім, интернетте вообще информация жоқ ұстаздың академиялық карьера туралы. Точнее, қазақша жоқ. Мен өзім орысша жаңағы курстарды білмеймін. И алдым орысша іздеуге тырыстым енді. Переводчикке салдым, бүйттім, ютубтан видеолар қарадым. Но потом примерно жарты ай ғой, жарты ай бұрын берді ғой бізге осы тақырыптарды. И жарты айдың ішінде бір хотя бы база қалыптасты да. Мен де ойлаймын, сіздер ұстаз академиялық карьера деген не ол? Ғылыми жоба жазбаған адамдар оны почти білмейді десем де болады. Жалпы ұстаздың академиялық карьерасы дегеніміз бірінші ғылым ғой, академия деген. Бізге не үшін ғылым керек деген сұрақта. Ғылым барлығына керек. Біз бір проблеманы шешуінде ғалымдарға береміз, болмаса бір мемлекетте бір жаңа технология ойлап табу үшін да біз ғалымдарға береміз. Ал бірақ бізде оны шешетін ғалымдар жоқ та. И сондықтан біз көптеген нәрселерді басқа елдің ғалымдарынан патенттеп сатып алып жатамыз да. Ал ұстаздың біздің басты мақсатымыз болашақ сондай ғалымдарды шығару да. Бізде бірінші проблема ол зертханалық жұмыстардың, яғни бізде бір базаның болмауы, яғни класстардың болмауы десек болады. Мысалға, НИШ, КТЛ, Дарын секілді бір бағанағы 5%, 13% қожылайтын бір мектептерде болуы мүмкін бір арнайы. Ал бірақ біздің қайсымыз ауылда өскен балалар бір американдық кинолардағыдай бір аққалар киіп алып, бір бәле жарып, бір қарапайым мектепте істеп көрді. Кім істеп көрді солай? Мысалға, физика сабағында болсын, химия сабағында болсын, почти 99, даже 100% ондай іспен араласпаған. Бізде ғылым деген нәрсе тек ғылыми жобамен, қатайып қалған профессорлармен,
миды ашытатын сен мына істе болды мен профессормын деп кетіп қала салатын ағайлармен ғана жаңағыдай байланысты ойымызда сондай бір жүйе қалыптасып қалған. Бірақ біз оны проблеманы қалай шешеміз деген сұрақта. Яғни бірінші фактор әрине ол тікелей біздің жоғарыдағы ағаларымызға байланысты, яғни бізге сол жағдайларды жасап беру керек да. Ал екінші болашақ ұстаздар, сіздерге химик ұстаздар бар, физик ұстаздар бар, математик ұстаздар бар. Біз сабақты қалай өтеміз? Ғылымға қызықтыру үшін. Скучно өтеміз ғой, прям келеміз, қарапайым есептерді шығарамыз. Бағана кеше біздің ағамыз айтқан секілді айтамыз, бірақ түсіндірмейміз олар қай жерде қолданылады, қай жерде істенеді. Мысалға мен физика өтіп жүрген кезде мен ойлайтын, мына формулалар болды, осы формулалар біздің әлемізде. И біздің бір бүкіл іс қозғалыстарымыз осы формулалар арқылы шешіле салады деп. Но жоғарғы оқу орнына бару арқылы, кейін өзім физиканы зерттеу арқылы ол формулалардың ешқайсысы нақты түрде жұмыс жасамайтынын түсіндім да. Себебі ол бізде материалдық нүкте деген нәрсе өткен кезде біздің денеміздің бір-ақ бөлшегін ғана алады екен да, бір салыстырмалы тұрғыда ғана есеп шығарады екен. Яғни оларды Ньютон формулалар дейді. Олар біз секілді жай кәдімгі көп жылдамдыққа жетпейтін адамдарға арналған. И то ол формулалардың ешқайсысы дұрыс қолданылмайды. Сол арқылы біз сабақта мақұл жағдай жасалмай-ақ қойсын. Мақұл бізде ғылыми зертхана болмай-ақ қойсын. Бірақ біз сабақ арқылы оқушыларымызды ғылымға ілесе аламыз, қызықтыра аламыз. Мысалға, квадраттық теңдеулер, математиктерге мысалға квадраттық теңдеулер не үшін керек? Мысалға 5 дәрежелі, 4 дәрежелі, 3 дәрежелі теңдеулерді 11 сыныптың сонда өтеміз ғой. Не үшін керек? Соны біз түсіндірмейміз. Келеміз, сен шығар, болды. Осылай шығарасың, болды дейміз. Ал на самом деле кез келген теңдеулер физиканың түбі да. Қаяқтан келгенімізді айтпаймыз ғой теңдеулердің. Бізде бүкіл физикадағы есептер келеміз, зерттейміз, бүйтеміз. Соңында теңдеуге әкеліп қоямыз да. Ал теңдеуді ары математиктер шығарады да. Мысалға, черная дыра деген тема бар. Сол теманы біз білмейміз, ол біреулер қуып жүреді, вообще белый тема, белый бір бәле деген бар. Бізге физикада оны ешкім айтпайды. Астрофизика деген өтпейді. Бізде келеді, ғылыми зертханалық жұмыс жазған кезде айтады, болды сен алда осыны істе, мына жерді көшіресіңдер балалар, потом мына жерде кесте толтырасыңдар, болды, давайте сабағыңыздар. Ал бірақ не үшін істеп жатыр, бұл қандай процесс, қай жерден келіп жатыр, неге бұны жасаймыз, ағай деген сұрақтарға даже ағайдың өзі айта алмайды. Себебі бұны айтса өзі түсініп қояды. Алдындағы анекдот секілді. Енді ұстаздық академиялық карьераны біз бастау үшін не істей аламыз? Бізде Қазақстанда точнее не істей аламыз? СНГ халықтарында дейік, ұстаздық академиялық карьераны бастау үшін скучный мұғалімдердің айтқан бойынша айтып берейін. Бірінші жазуды үйрену керек қой. Жаңағы сауатты болу керек, бір ғылыми жобаны жазу керек, үтін ночкасын қай жерге қою керек екенін білу керек. Там еще не бар? Суреттер дұрыс түсу керек, біреуден дұрыс көшіру керек. Сондай секілді заттарды бірінші үйрену керек та. Екіншісі бір тема табу керек. Негізі ол теманы по идее бұрында зерттеп қойған, ода жаңа ешнәрсе айтпайсың, просто докторантураны алу үшін, магистратура, профессор болу үшін сол аласың, өзіңнің бір-екі нәрсені қосасың, и көп жазып берсең, профессор боласың. Ол солай да. Болмаса, жалпы солай істенеді профессорлардың бәрі. И бізде профессор болу үшін профессорларға қандай жағдайлар жасалған. Сенде білім бар да, и сен профессор боласында әлде бір шетелдің күшті бір компаниясында нереальный нәрселер, бір проекттер алуға кірісесің ба. Ондайға жастар бармайды да. Мысалға, бізде профессорлардың бәрі шаштары ақ, жаңа айтқандай үлкен кісілер. Ол кісілерге бағанағы айтқандай X заман дедіңіз бе? Сол X заман адамдарда ол кісілерге тұрақтылық керек. Ол кісілерге сол нәрсені жасап қойғанда, яғни сіз профессор болсаңыз Қазақстанда, сол университетте өміріңіздің соңына дейін сабағыңызды беріп, ақшаңызды алып жүре бересіз. Болды, ол сізге енді бүкіл жағдай жасалып қойса, сіз кіресіз. Мына көшіріңдер деген басқа не айтасыз дегенде ғой. Ал біз жастарды қызықтыруымыз керек та. Яғни жас болашақ ғалымдарды көзден от шыққан Мағжан Жұмабаев атамыз айтады ғой, біз жастарға сенеміз деген секілді. Сондай жастарды ғылым, біз өзіміздің профессиямызды сүйсек, соның ғылымын зерттесек, мынаны қалай түсіндірсем, ғылымға деген көзін қалай ашсам, бір проблеманың шешімін қалай
сол кісілерге түсіндіріп берсем деген нәрселерді зерттесек, бізде неше түрлі ғалымдар шығады. Бір-бірімізді толықтыра білуіміз керек та, ғылым даму үшін. Яғни біз физиктармыз, бірақ орысша білмейтін, ағылшынша білмейтін мықты, талантты физиктар қаншама. Ал бірақ ғылымды зерттеу үшін бізге міндетті түрде ағылшынды үйрену керек, міндетті түрде не істеу керек? Орыс тілін білу керек, себебі бүкіл информацияның бәрі сол екі тілде да. Ал қазақша келсең, өз ана тіліңде ана тақырып қабылдай алмайсың да. Сол секілді ағылшын мұғалімдері болмаса, жаңадағы тіл мамандары бізге сондай нәрселерді аударып беріп жатса, біз сондай кітаптарды алып жатсақ, химик, биолог, физик мұғалімдер, математик мұғалімдер ол нәрсеге оқушыларын қызықтыра алады деген үміттен, және де сіздерден мықты ғалымдар, сіздердің оқушыларыңыздан мықты ғалымдар, мықты академиктер, халықтың проблемасын шешетін мықты ғалымдар шығады деген үміттен. Қайырлы күн, құрметті Алтынсариннің шәкірттері және де ұстаздар. Бүгінгі менің қозғайтын тақырыбым ол адамгершіліктің өлшеміне, яғни адамгершілік немен өлшенеді деген сұрақ. Енді бастамас бұрын, жалпы барлығымыз білеміз, әр нәрсенің өзінің бір өмірде өлшемі болады. Яғни массаныкі килограмм, арақашықтығы метр, күштігі ньютон деген сияқты өлшемдер бар. Ал адамгершіліктің өлшеміне деген сұрақ туындайды, оған сосын кейіннен келе жатармыз. Қазір осындай сұрақ. Яғни бір нәрсенің өлшемін білген бізге не үшін маңызды деген сұраққа тоқталайық. Яғни біз оны қарапайым мысалмен түсіндірсек болады. Мысалы, біз дүкенге барып, бізге 2 килограмм қант немесе 1 килограмм кәмпит беріңіз дейміз. Яғни оның бізге не үшін қажет екенін осылай түсіндірсе болады. Жаңағы магазиндегі оқиға сияқты бізге бір нәрсенің өлшемін білу, сол нәрсенің бізге қаншалықты керек екенін түсіну. Яғни адамгершіліктің өлшемі не? Оны анықтаймыз, және де сол өлшем бізге қаншалықты керек екенін қазір түсінетін боламыз. Енді бір оқиға айта кетсем, бірде осы бір жолаушы қажылыққа бара жатады, және де жолында бір шөлден өтеді. Ол шөлден өтіп бара жатқан кезінде бір қатты шөлдейді, бірақ жаңағы бутылкасында су таусылып қалады. Енді шөлдеп, ыстықтап жаңағы шөлде келе жатқан кезде алдынан бір керемет құдық көреді. Бірақ астындағы түйесі сол құдыққа жақындатпайды. Үркейді ма, қорқады ма керек. Жаңағы жолаушы енді амалын тауып су ішу керек, ішпесе болмайды. Енді қасынан бір жаңағы түйені байлап қоятын бұтақ іздейді. Содан таппағаннан кейін өзі бір амалын тауып, жаңағы бұтақты бір жерден алып, осы мен сияқты шөлде қажылыққа бара жатқан адамдар үшін осылай істеп қояйын. Олар да мен сияқты шөлдеп келеді. Олар да осы аттарын, түйелерін осында байлап қойып, өздері алаңсыз рахаттанып су ішсін деген ниетпен жаңағы аттарын, түйелерін байлайтын жасап қояды. Содан кейін кеш батады. Кешке қартай жаңағы тағы бір жолаушы келеді. Ол жолаушы жаңағы бірінші жолаушының жасап кеткен жаңағы бұтағын көреді де, неге мынау тұр деп та алып тастайды оны. Енді сұрақ, оны неге алып тастайды? Қалай ойлайсыздар? Жолдың ортасында тұрған шығар мүмкін. Бірақ жаңағы жолаушы ойлайды. Яғни ол жолаушының оны алып тастаған ниеті мынандай болады. Яғни кешке қартай күн жоқ, бәрі қараңғы, наны байқамай біреу шалынып, құлап, құдыққа түсіп кетсе, ол бейшараның халі не болады деген ниетпен жаңағы нені алып тастайды. Одан кейін қарап отырсаңыздар, бұл оқиғадағы екі адамның да жасаған істері бір-біріне қарама-қайшы. Бірақ олардың ниеттері бірдей. Олардың ұқсастығы в том, что олар екеуі де жаңағы адамдардың қамын ойлап, тек қана өздерін ғана ойламай, өзім су іштім, кете берейін, өзім құлап қалмадым ғой құдыққа, не істеймін, бәрін кете берейін деген сияқты ойламай, басқа адамдардың қамын ойлайды. Яғни ол оны уайым деп атайды. Яғни олар бір нәрсені жасамас бұрын, яғни жасаған ісіңізден көрі, ол нәрсені жасаған кездегі сіздің ниетіңіз әлде қайда маңызды болып келеді. Оны бір мынандай мысалмен келтіруге болады. Мысалы, бір адам жолда садақа сұрап отыратын адамға бір басқа адамдар беріп жатыр ғой, мен де бере салайын, қартамда артық тиын бар еді деп бере салғаннан гөрі,
жаңағы ой осы адам бір нанын жесінші, суын ішсінші деп ниеттеніп берген адамның өмірі одан сайын жақсырақ болады. Яғни біріншіден оның миына әсер етеді, екіншіден жаңағы садовник деп айттық қой, сол садовник сізге одан ары жақсылық береді. Енді бағана Асхат ағай айтып кеткен болатын бір видео жайлы. Яғни біреуге жақсылық істейсіз, ол былай-былай бумеранг болып сізге қайттан келеді. Енді бұны көрген адамдар екі топқа бөлінеді. Яғни біріншісі ол біз сияқты алтын адамдар, осы видеоны көргеннен кейін жақсылық жасайыншы, әр адамға өзінің нұрын төгейінші деп. Ал екінші адамдар, олар аз болғанмен де, олар бәрібір де қоғамда бізбен бар. Яғни олар не деп ойлайды? Яғни мен жақсылық жасаймын, қашан келеді, қашан қайтады маған, қашан маған Құдай оны береді, маған рахмет айтпай ма, өзі не деген адам деген сияқты ойлай бастайды. Енді ондай мысалы адамдар бір Алиэкспресстен посылка күткен сияқты жаңағы анау бумеранг болып қашан келеді маған деп күтіп жүреді да. Енді бұндай видеоның адамдарға кері әсері болатынын түсіндік, түсінгеннен кейін енді біз болашақ педагогпыз, балаларымызға қандай видео көрсеткен дұрыс деген сұрақ. Негізі құндылық деген сөзді естігенде біз ең бірінші қазақтың сөзі, яғни құнды деген сөз келеді. Құнды деген ол бағалы, яғни бір кез келген бір дүниенің бағасының өлшемі секілді болып келеді. Ал біздің өмірімізде сол құндылықтар екіге бөлінеді. Ең бірінші ол материалдық құндылық және де рухани құндылық. Ал егер сіздердің барлықтарыңыздан мен сұрасам, материалдық құндылық дегеніміз не деп сұрасам, барлықтарыңыз жауап бересіздер. Үй, көлік, қымбат әшекей, сол сияқты жауап бересіздер. Ал рухани құндылық дегеніміз не? Сол сияқты сіздерге яғни жаңа материалдық құндылықтардың барлығы бірдей да, ал рухани құндылықтардың барлығы бірдей емес. Сол сияқты рухани құндылықтардың өлшемі жоқ негізінде, және де оны бір сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Және де оның ең бірінші басында тұрғаны ол құрмет. Ол ең бірінші өзімізге деген құрмет, және де біздің жанымыздағы адамдарға, айналамызға деген құрмет. Ал екіншіден келетін болсақ, ол сыйластық, ұқыптылық және де жауапкершілік, төзімділік сияқты қасиеттер. Егер дәл осы қасиеттерді адам өзінің бойына жинайтын болса, ол міндетті түрде успешный адам болады, яғни айтқанда. Егер сіз байқап қарасаңыз, барлық успешный адамдардың бойында осы қасиеттер бар. Олар қаншалықты байып кетсе де, өзінің жауапкершілігін тоқтатпайды ешқашанда. Өзі қарапайым адам болып қалады. Және де жан-жағына қарасаңыз да, сондай адамдар жиналған, және де сол адамдарға өте қарапайым құрмет көрсетеді. Және де ғалымдардың зерттеу бойынша кез келген бір жаңа дүниені үйренетін кезде ересектер, үлкен адамдарға қарағанда балалар, жасөспірімдер өте тез үйреніп алады. Және де дәл сол секілді осы рухани құндылықтарды адамның бойына сіңіру үшін оны ең алдымен біз мектептен бастаймыз. Сол мектептен бастаймыз, және де айтады бізге бала губка сияқты деп айтады. Барлық кезде осы сөз қолданамыз, яғни біз сіз қандай болсаңыз, қандай тәрбие берсеңіз, бала оны өз бойына сіңіріп алады, міндетті түрде сіңіріп алады. Сіз қаласаңыз да, қаламасаңыз да сіңіріп алады. Сол секілді біз ең алдымен рухани құндылықтарды адамның бойына сіңіру үшін ұстаз сол қасиеттерді бойына сіңіру керек. Себебі біз өзіміздің бойымыздағы жоқ нәрсені бере алмаймыз. Яғни қаламқас айтпақшы, біз өзгеге үйрету үшін ең алдымен өзімізден бастауымыз керек, өзіміз үлгі болуымыз керек. Ал сол кезде сосын менің есіме бірдеңе түсіп кетті, жаңа Ербол ағай айтты ғой, бірінші айлығыма мен мұғалімдерге пиво сатып әпердім деді да. Ал егер сол пиво сатып ішіп, мектепте ішіп отырған мұғалімдерден қандай оқушы шығады деп ойлайсыздар? Олар сол құндылықтарды өзінің бойына сіңіре алады ма? Сол секілді олар губкада сол жағдайды олар негізі көрмейді емес, көреді, негізі барлық бала сезіп тұр. Олар психолог. Сол секілді олар да өзінің бойына сол қасиеттерді сақтай береді, жинай береді, и оны бір анайы деп қабылдамайды.
Сондықтан ең алдымен рухани құндылықтарды бойымызға жинап және де балаларға бере білуіміз керек. Ал егер осы мектептегі құндылықтар деген сөздің анықтамасын интернеттен іздейтін болсақ, былай шығады екен. Мектептегі құндылықтар мектептегі балаларды басқаратын мінез құлық. Және де бұл жалғыз анықтамасы емес, сондай-ақ оқушының әлеуметтік ортасына тиісті мінез құлыққа ие болуына мүмкіндік беретін наным. Яғни кез келген біздегі рухани құндылық ол біздің мінезімізге айналады да. Және де біз оны балаларды тәрбиелеген кезде қолданамыз. Бұл өте ұзақ және күрделі процесс, және ол бізге болашақ ұстаздарға артылған ауыр міндет деп өзім есептеймін. Сондай-ақ бізге үлгілі ұстаз болу, ол тек қана өзінің пәнін жақсы білумен шектелмейді. Сіз қай жағынан болсын, өзіңіздің оқушыларыңызға үлгі бола алуыңыз керек. Және де осы бойынша мен барша ұстаздарға өзім үндеу жолдайтын едім. Яғни сіздердің қай бір қателіктеріңіз болсын, не болмаса бір балаларға сіз уәде беретін болсаңыз, не болмаса жаңағыдай бір ендігі сабақта мынандай қызықты бірдеңке ойын өткіземіз, не болмаса басқа нәрсені айтатын болсаңыз, сіз оны ең бірінші өзіңіз орындаңыз, дәл уақытында орындаңыз. Келесі сабақ дедіңіз ба, оны орындау керек. Себебі жауапкершілік деген осыдан басталады. Ол сізден бала міндетті түрде оны қабылдайды, және де сіздің сабағыңызға да ол жауапкершілігін азайтатын болады. Сондай-ақ осы біз сабақ беру барысында мектептегі құндылықтарды біз сабақ пән арқылы үйретеміз. Сол кезде бізде де, мен өте қарапайым мектепте оқыдым, бізде мұғаліміміз, алгебра пәнінен беретін мұғалім, бізде көбіне өмірге қажетті ақыл кеңестерін айтатын еді. Сол кезде біздің класста мүлдем сабаққа ынтасы жоқ бала болады, сол кезде айтатын. Кейін біз 2-3 жылдан кейін жиналған кезде айтады, мен мысалы мектептегі бірде-бір апайлардың маған берген оқытқан, яғни алгебрадан берген, биологиядан берген, мен есімде жоқ дейді, бірақ жаңағыдай апайдың айтып кеткен сөздері, мен кәдімгідей бір оқиғаны істеп жатқан кезде сол сөздер мен есіме түседі дейді. Сондықтан да сіздерге айтарым, ең бастысы осы құндылықтарды бере біліңіздер, және де сол арқылы жақсы адам, жақсы тұлға тәрбиелеңіздер. Сол кезде ғана біздің елімізді жарқын болашақ күтіп тұр деп есептеймін, және де олар сіздікі ең бастысы нәтиже емес, ең бастысы процесс. Сол кезде ғана біздің болашағымыз жарқын болып дамиды деп есептеймін, және де ол сіздердің қолдарыңызда.